Журналистер қай жерден жаңылысты және бізге бұл тұста Мейрамбек Беспаев қалай көмектесе алады. Биылдың ең елеулі оқиғаларының бірі Қазақстан мен Ресейдің бірталай облысынан өткен су тасқыны еді. Бұл екі елдің бірталай трансшекаралық өзені бар, яғни екі елге ортақ өзендер. Мысалы, солтүстігірек орналасқан қазір Ресейге тиесілі Орынбор облысында бірталай елді мекенді су басып жатқанын көріп, дәл сол Жайық өзенінің бойында орналасқан Батыс Қазақстан және Атырау облыстарының халқы бар күшін салып қамдана бастаған еді. Сәл кейін Есіл өзенінің бойындағы ресейлік Ишим қаласы суға кеткенде, бір журналистер масқара, енді қайттық, бұл су ертең Петропавлға, одан кейін Астанаға келеді, дайындалыңдар деп дабыл қаққан еді. Бірақ ол болжам жүзеге аспай қалды. Неліктен олай болды? Оның жауабын сізге мен емес, Мейрамбек Беспаев берсін.